Ерболат, репортажыңды көрдім. Бас кейіпкер қайда? Бас кейіпкер бар ғой, бірақ одан қазір сұхбат алынбай. Неге? Қазір ол сұхбат беретін жағдайда емес. Сонда не? Одан басқа түрмеге отырып шыққандар жоқ па? Бізде тап материалды былай эфирге шығаруға болмайды. Ерболат, неге басыңды тартқан жоқсың? Сен нені айтып тұрсың? Енді бас кейіпкерге ғашық болып қалғаныңды, сол үшін әлиян тастағаныңды бәрі біледі ғой. Бәрі әңгіме қалып жүр. Білесің бе, жеке өмірімді жұмыспен араластыруға болмайды. Білмесең айтып қояйын. Марлен, сен біздің бөлімде не істеп жүрсің? А? Сенің орның базар ғой. Сен адаспай өзің орның табылшы. Қоя салшы бауырым. Мен өз орным таптым. Мен нақты ақпарат көзін таба аламын. Ал сен мұнда не істеп жүргенің? Мен білмеймін. Осы болар қоштасу сөзің, әуре болма айтам. Осы болар жоғалған сезім, келмес қайда қайда. Алдап қайтесің босқа, сенің жолың басқа. Оралмас, оралмас сәттерім сол алғаш. Осылай істесеңіздер табиғи сияқты көрінеді. Көздің айналасындағы бояудың маңызы зор. Көзді үлкен етіп көрсету үшін баттастырып бояудың керегі жоқ. Сонда жұмысыңызға көңіліңіз де көзіңіз де тояды. Бүгінге осы, бәрі түсінікті ме? Сабақты көңіл аударып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Ертең өздеріңіз үйде дайындап көресіздер. Қыздар, сау болыңдар. Жетерінді қоштасу сөзің. Келгенде жоғалған сезім, келмес қайда, қайда. Алдап қайтесің босқа, сенің жолыңе. Ал, бүгін не үйрендің? Ертеңге бойытын қызы керек. Жарат. Қансайым опа, мен келдім. Соншама, не болды айғайлап? А, бар, қоян ұзақтарды. Мына көршілерден әбден шаршадым, а? Әбден шаршадым, не деген адамдар? Не деген адамдар, а? Мәдениет дегеннен жұрдай ғой, жұрдай, жұрдай, а? Осыдан арыз беріп, жандары шығармасам, мәдениет дегенің не екен біліп жүрсін? Анау жол айттым, айналайындар, қойындар, тарсылдатмаңдар деп, күндіздіні музыкасын қойып қояды. Немесе күндіздіні балғағы мен бір деген тарсыл... Қайда кеттің, айғыз? Қанжайым... Мұнан бәрін не? Мен жайғастырам ба? Жоқ, қазір бәрін өзім жайғастырам. Ой, басшы айналайын.
Алло. Алло. Рауан, сәлем. Апайың қалай? Ұрса бастады. Демек, жазылды. Жақсы болған екен. Айтпақшы, Рауан, мен беті өрлеу курсына барып жүрмін. Ертеңге бояйтын қыз керек, қолым бос па? Адам танымастай әп-әдем болып шығасың. Ерболатында танымай қалады. Ертең бара алмаймын мен. Неге? Ертең демалыс күнің емес пе? Әлде демалысы тұрмыс дейтін болдың ба? Жоқ, әлгі тәрбиешіге барам. Иә. Қанат екіміз еріп барайық па? Жоқ, әуре болмай. Қойындыр. Рауан. Ерболатпен барам. Рауан, қайда құрып кеттің? Мен саған... Дина, саған тұрған хабарласам. Шайға басам, күрегей ал дедім. Ал сен болсаң маған сұсап дегенсің. Маң дейді пәле, а? Содан кейін біз саған қоямыз бар. Не дейді, Ерболатпен барам дейді ма? Иә. Ерболат негізі жақсы жігіт. Рауанның жолы болды. Қайдан? Неге олай дейсің? Жей. Тоқта, сен бірдеңені жасырып тұрсың. Айт қане. Келмейміз дейді, сен үйде бол. Ханшайым апа, мен қала алмаймын, шаруам бар еді. Сенің шаруам ешқайда қашпайды. Е, қалып ұнып, терезелер жуасын. Көрдің бе? Кірден күннің көзі көрім кетті. Ханшайым апа, келгесін жуам, мен күті отыр ғой. Айналайын. Маған қайта-қайта айтқыза берме. Айттым болды, қаласың, қаласың да ана терезелер жуасың. Ендігі демалысыңды Такси, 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 такси. Такси, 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 побрежьте, узнавас. Ассаламу алейкум. О, алейкум ассалам. Амасал балам. Жақсы ма, қызым? Бізге узнавас нар жағындағы Үмбетәлі деген ауылға. Үмбетәліге? Білем, Үмбетәлі, білем. Ол жерде менің бажамның нағашы атырады. Кеттік пе? Қане, отырыңдар. Япырмыз. Оғалек сұрым. Аумин. Туыстарыңа бара жастар ма? Жоқ, таныстарымыз ғой. Не, құда түсің өмей? Жоқ. Әлде, үйленгесіндер ме? Үйленбеген біз ғой. Ай, естен созбақтап жүрсіндер е? Одан көрі үйленіп ал. Демографияны көптермейсің ме? Ай, жасыңды ішінде? 27-де. Жерма жеттім дейді ғой. Менің сенде кезінде екі балам бар еді. Қазір 64-тем. Үлкен немерем мектеп бітіп жатыр. Құдай бұйыртса, шөбіре көрем білген өмірсім бар. Қалай, қызық емес пе? Е, керемет, тамаша. Әй, маңдай, қасындағы маңдай сұлу ғызды біреулер. Ал, қашып кетпей тұрғанда, тез етсейші.
Әй, мынандай сұлу қызды күттіріп қойуға бола ма екен, ә? Жарайды. Әй, мылжыңдап бастарын дауытпайын. Бос құлақ болса, сенен сөз қалмайды деуші еді кемпірім. Одан да кереметте бір әдемі музыка тыңдайық. Қалай қарайсыңдар? Ә? Солай ма? Иә. Кеттік. Ерболат қайда? Ерболат? Білмейді, таңертеңнен көрген жоқ. Марлен, сәлем. О, сәлем, Әле. Сағынып қалдың ба? Саған бір өтінішім бар. Үй, айта бер. Сен аяған мекенжайың. Маған бір адамның мекенжайын тауып бере аласың ба? Кімді іздеп жүргенін білетін сияқтымын. Бәсе, жайдан жай Ерболатты жіберіп қойып, қарап отыра ма десе? Қап, ана қызға обал болтын болды. Соның көмектесесің бе, жоқ па? Не болды аға? Сынып қалды ма? Ай, жоқ. Ішек емес. Қазір су құямыз да жүреміз. Көмек керек па? Ай, жоқ балам. Үстінді болғайсың. Одан көрі екеуі күшкене. Ай, бой жасып қайтындар. Мен істеп қоямын оған дейін. Жақсы ма? Не болды? Іштеге болған жоқ. Қазір жүреміз. Қарын ашқан жоқ па? Жоқ. Қобалжып тұрсың ғой. Аздап. Ойындамыш. Сәл шыда. Кейінірек бәрін білетін боласың. Ерболат, маған не үшін көмектесіп жүрсің? Сенің жанында болғым келеді. Сенің күліп жүргенің қалаймын. Оған, біз екеуміз. Ой, дайын болды. Қайық кеттік, келіндер. Жүр, кеттік. Балам, отырдар. Япырым, бисмиллахиррахманиррахим. Ей, жәмән машина осы да.
ханшайым апа? Не болды? Рауан кетіп қалды. Қайда кетіп қалды? Мен қайдан білейін, қайда кеткенін. Мен рұқсатымды бергенім жоқ. Міне, міне, адамға жақсылық жасай бастаса, бол басыма шығып алады. Мен түсінбейм, түсінбейм. Осы қазіргі жастар не болып бара жатыр әмені жай? Рауан бекерден бекер кетпейді. Бір жағдай болып қалған жоқ. Болғандай жағдай, а? Сол баяғы кино жігіт қыдыру. Ханшайым апа, Рауанды білетіндей болдыңыз ғой. Ол ондайға жоқ. Әмина жан, мен де солай ойлағам. Сөйтсем, мен ол қызды мүлде танымайды екем. Міне, бүгін балаларым келмейміз деді. Сонда мен не істемекші мұна? Жалғыз өзім күні бойы мына төрт қабырғада қамалып отыруым керек пе? Ұрсатын адам таппай отыр екенсіз ғой. Ал, мен тыңдап отырмын. Айта беріңіз. Қойшы мені. Жалпы Рауан жақсы қыз, е? Сізге әбден үйреніп алды. Қайдам? Ән? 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 Қаша бастады, қаша бастады ғой меннен. Сіздің жаныңызда жүргеніне айға жоқ болды ғой. Басқа қызметшілерді бір аптаға шыдатпай қуып жіберуші едіңіз ғой. Енді... оның рас. Әйменташы. Өзі сізді аузынан тастамайды. Ханшайым ападан көп нәрсені үйреніп, көп кітап оқи бастадым дейді. Ол қызға оқу керек. Атанасы қызының жағдайын неге ойламайды? Ойлайды Ханшайым апа. Қазір жағдайлары жоқ. Соң кезде Дина көрінбей кетті ғой. Сен естімедің бе? Нені естуің керек? Дина кетіп қалған. Дина кетіп қалды? Қалай? Кәдімгідей кетті де қалды. Арсен ше? Арсен не? Арсен ештеңе. Қартайды Арсен. Кім кәрі? Сәлеметсіз ба? Кет бар жұмысыңа кірсін. Кешіріңіз, Арсен, сіз дұрыс түсінбей қалдыңыз, біз басқа әңгіме айтып жатқанбыз. Аузың жабы. Құй. Не істейміз, айтып береміз бе? Иә, айту керек. Қалаға келсін. Ол неге өтірік айтып жүр? Рауан анаған не керек? Оның жақсылық ойлап жүрмеген анық. Рауанның сенімді әбден кіріп алған. Оңбаған адам екені түрінен де сөзінен де көріп тұр. Рауан аңқал, сөзіне алданып қалған ғой. Сенімді алданбағаның шамалы. Мен болмасын не істейтін едіңдер? Кішкене бала сияқтысыңдар, жылтырағанға жүгіре бересіңдер. Өзімнің жұмысым жоқ та сенің жұмыстарыңды тындырып жүрмін. Менің жағдайым мүлдем басқа. Осыны ұмытқым келетін, сен жақсы білесің. Неге есіммен түсіре бересің, әдейі істейсің бе? Айтпайын десе, айтқызасыңдар. Жарайды, айтпайын. Ренжіп қалдың ба не? Тақыр топ аламыз ба? Ренжіп қалдың ба? Жоқ. Ренжіп қалдың ба сен? Туғанат ренжіген жоқпын. Шын айтып тұрсың ба? Иә, ренжіген жоқпын. Тақыр топ аламыз ба? Осыншама картопты не істемекшісің? Бүгін қуаныш үйде болады. Онда аз болады, көбірек алайық.
жүрсіздер ма? Жоқ, очі жүрміз. Картоптың бағасы 80 теңге деймін. Қызанақтың бағасы. Барлық баға 850 теңге болды. Сіз айтшаңыздар. Рахмет. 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 Келіп тұрыңыздар. Күте тұрайын ба? Жоқ ағам, біз біраз боламыз. Ал жолдарың болсын. Әйсен бағана айтқанды ұмытпа бала. Жақсы болам. Сау болыңыз. Жақсы жолдарың болсын. Қарлығаш апа үйде ме? Иә, кіріңіздер. Рауан, сен менің есімдес. Тып-тынышқан айықтау жататын ең. Балам, елмай алып отырыңдар. Рахмет апай. Келген шаруамыз бойынша. Сөйлессек деп ем. Сені алып кетер алдында түнімен жаныңда болды. Бірақ мүлдем жылаған жоқ. Туыстарыңа неге бермейсің деп сұрағанда біздің оларға керегіміз жоқ деді. Соң ол ауырып қалды. Ішінен тынып, ешкіммен сөйлеспей қойды. Дәрігерлер көмектескісі келіп еді, бірақ олардың берген дәрілерін ішкен жоқ. Сеннен айырылғаны оның жанына қатты батты. Сөйтіп, қайғыдан қайтыс болды. Түрмеге түскенде аяғының ауыр екенін білген жоқ. Байғыс қатты қиналды. Бір-екі рет ауруханаға алып кетті. Сол кезде тексергенде ұл екен депті. Бірақ дүниеге сен келдің. Таң атар алдында туған соң есіміңді Рауан деп қойыпты. Ол жайында маған ештең айтқан емес. Анаң соғындай сұлу адам еді. Сен оған қатты ұқсайсың.
Тек ол ақсары болатын. Солай қызым. Тағдыр ғой. Сау ол. Ерболат, сен менің не үшін түрмеге отырғанымды ешқашан сұраған емессің. Ол маңызды емес. Балалар үйінде күзгі бал өтті. Тобымыздың атынан Динаны шығардық. Жан жақты ұзақ дайындалдық. Дина өзі көптің алдына шыққанды, жұрттың назарында болғанды ұнатушы еді. Көздің жауыналардай құлпырып шыға келді. Оған теңгелер ешкім болмады. Дина, күзгі балдың қаншайым атанды. Көзі бал бұл жайнып, сондай бақытты болды. Бірақ ұзаққа созылмады. Дина! Дина! Сендерге не керек? Тиіспеңдер маған. Тайым, сізге енді тиісуге болмайды екен ғой. Ұмытып кетіппіз. Не? Аса мәртебелі ханшайым, тәжіңізді кеп көрсем болады ма? Бер! Шаман келсе, тартып ал. Сендердің ұсқынсыз екендеріне мен кінәлі емеспін. Кім ұсқынсыз? Сен ұсқынсыз. Қыздар, мына бекешке сұлулық туралы сабақ үйретіп жібереміз ау деймін. Сұлулықтың не екенін білмейді екен. Біріншіден, өз орныңды біліп жүр. Сенен істеп тұрсыңдар. Сен араласпа. Сау тұрғанда бұл жерден. Қойып тұрсың. Тайып тұр.
Естерің дұрыс па? Динада, шаруаң болмасын. Рауан дұрыс па? Жібер! Жібер! Ей, жібер! Жібер! Рауан! Әлгі қыз. Жамбас сүйегін сындырып, ауруханаға түсті. Ал мен бас бостандығымнан айырылып, 2 жылға қазір қалай қиналып отырғаны мен түсінем. Мен саған көмектесем. Қандай жағдайда да мен сенің қасындамын. Әрқашан сенің жаныңда болғым келеді. Қыдырып болдың ба? Мен саған айтып тұрмын. Айналайын. Маған мінезіңді көрсетпе деп ескертіп едім ғой.
Тіліңді жұтып алғаннан саумысың? Неге сонша қатты кетесіз? Не? Неге сонша қатты кетесіз деймін? Не жетпеді сізге? Керемет өмір сүрдіңіз. Жақсы көретін жұмысыңыз болды. Тіпті сіз үшін жан аямайтын балаларыңыз бар. Не жетпеді сізге? Неге сонша қатты кетесіз? Сен мен туралы не білуші едің? Талантты актриса болғаныңызды білем. Мен сіз сияқты болуды армандайтынмын. Бірақ енді болғым да келмейді. Осы бола қоштасу сөзін әуре болма айтып. Осы бола жоғалған сезім келмес қайта қайта. Алға қайтесің босқа. Рауанс. Әлия.